Ағымдағы жылы елімізде ұлттық стандартқа сәйкес жаңа үлгідегі елтаңба қолданысқа енгізілген болатын. Әзірге ескі үлгідегі нышанымыз қолданыла береді. Бірақ 2017 жылдың бірінші шілдесіне дейін ескі елтаңбаны ауыстыру қажет. Толығырақ келесі бейнематериалда. Еліміз бойынша мемлекеттік рәміздерді жасайтын 120-ға жуық кәсіпорын бар. Олар Астана, Алматы, Қарағанды, Қостанай қалаларында орналасқан. Біздің өңірде ел нышандары шығарылмағанымен аталған облыстардан әкелінеді. Ал қаламызда олардың барлық ұлттық стандарт талаптарына қаншалықты сай екені тексеріледі. Біздің ең бірінші осы қарайтынымыз осы мемлекеттік рәміздерді істейтін солардың кәсіпорындары болады. Мысалы, біздің өңірде ондай кәсіпорындар жоқ. Сол істеген кәсіпорындардың осы мемлекеттік рәміздерінің біз осы мынау стандартқа сай келеме, келмейме, біз соны қарап отырамыз. Еске сала кетейік, 2015 жылы 1 маусымда Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбаның жаңа стандарты күшіне енген болатын. Сондықтан барлық жерлердегі аталған нышанның ескі үлгісінің орнын жаңасы басуы керек. Бұл үшін 2017 жылдың 1 шілдесіне дейін уақыт берілген. Елтаңбамызға көптеген өзгешеліктер енгізілген болатын. Бұл енгізу үшін біздің осы елімізде комиссия құрылған болатын. Комиссияның ішінде өзі осы мемлекеттік елтаңбаны дайындаған сол авторы болатын. Сол өзі осы жұмысты, осы комиссияның жұмысына қатысып, осы елтаңбаның әр түр детализацияларын жасап, олардың және мысалы түсті гаммаларын байқасып, сол енгізілген болатын. Ал мемлекеттік нышандарды жанасына ауыстырмаған мекемеге 50 мен 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Тоғжан Ақмағамбетова, Қазыбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.